Мальта жерорта теңізінің ортасында орналасқан арал мемлекет. Оның аумағы 316 шаршы километр, ал халқы 553 мың адамды құрайды. Мальтаның астанасы Валетта қаласы. Ел 3 негізгі аралдан тұрады: Мальта, Гоза және Камино. Мальтада өзендер мен көлдер жоқ. Сондықтан ел тұщы суды Италиядан тасымалдайды, немесе теңіз суын тұщыландырады. Бұл ел туризмнің арқасында гүлденуде. Мальта ағылшын тілін үйренуге арналған әлемдегі ең танымал орталықтардың бірі. Бұл жерде Гладиатор, Троя және Код да Винчи фильмдері түсірілген. Мальдив аралдары Индия мұхитында орналасқан Коралл аралдарының ең үлкен мемлекеті. Оның аумағы 298 шаршы километрді құрайды, ал халқының саны 521 мың адам. Елдің астанасы Мале қаласы. Мальдив 1200-ден астам аралдан тұрады. Олардың 200-і ғана қоныстанған. Туризм елдің негізгі табыс көзі. Бұл жер әлемдегі ең танымал демалыс орындарының бірі болып табылады. Мальдив теңіз деңгейінен ең төмен орналасқан мемлекет. Сондықтан климаттың өзгеруі бұл елді үлкен қауіпке ұшыратады. Сент Китс және Невис Кариб теңізінде орналасқан кішкентай мемлекет.